Құрметті оқырмандар, әр күн сайын арнамда жаңа оқиғалар болады. Лайк басып, пікір жазып, міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Оқырман хаты. Жақында мен тұрмысқа шығамын деген ниетте 4 жыл бойы кездесіп жүрген сүйікті ер азаматымен арамыз суи бастады. Бұл кез мен үшін ең ауыр кезеңдердің бірі болды. Жұмыста сәтсіздіктер орын алып, көптен дайындалып жүрген оқуымның дипломын қорғай алмай қалдым. Осы аталған қиындықтар, одан бөлек отбасындағы қиындықтардың салдарынан өз-өзімді игере алмай, жігітіммен үзілді-кесілді ара қатынасымыз тоқтады. Мұның бәрі менің өз-өзіме деген сенімділігіме кері әсер тигізді. Іштей жан күйзелісімді ушықтырды. Болған жағдайға ешкімді кінәламаймын. Бәлкім, осының бәрінен бір кезеңде өтуім керек болған шығар. Қазір осының барлығы созылмалы депрессияға ұласып кеткен сияқты. Өзімді қалай қолға аларымды, өзгерісті неден бастарымды білмей қатты қиналып жүрген кезімде, сырттан демеуге мұқтаж кезімде бір кісі маған мынандай сөздер айтты. Сол айтылған сөздермен сіздерге де пайдасы тиіп қалар деп бөліскелі отырмын. Ол кісі маған былай деді: «Қызым, ол сөзді 100 рет естісең де, меніңкі 101-ші болса да қайталайын. Алла тағалам адам баласына қанша көп сынақ берсе де, тек көтере алатындай дәрежеде береді. Демек сенің бұларды аттап өтетіндей күш-қайратың жеткілікті. Және есіңе мына бір айтқанымды әсте шығарма. Көңілсіздік, өмір сүруге құлықсыздық, өзіне деген сенімнің жоғалуы, мұның бәрі кез келген, тіпті ең бақытты тағдырды да бұзуы мүмкін. Бәрі тұрақты, қиындықсыз тыныш кезеңде өз-өзіңе деген сенімділікті сақтап қалу бұл оңайдың оңайы. Алайда басқа күн туғанда сабырлық пен сенімділікті сақтап қалу тек санаулылардың қолынан келеді. Оларды тарихта ұлы тұлғалар, батырлар деп атайды. Солардың қатарынан болуға ұмтыл, сол үшін тілек тілеп жүр. Сенің ең бірінші істеуің қажет дүние, әр нәрсенің соңында бір қайыры бар деген сөздерді жүрегіңмен сезіне білу. Жеке өмірдегі сәтсіздіктер, ақшалы қиындықтар, ауруға ұшырау өмірдің заңдылығы. Осы аталғандарды бастан жеңіл өткеру үшін саған бір нәрсені күшейту керек. Ол сенің рухани деңгейің. Яғни ұлы жаратушы Алла тағаламен байланысыңды күшейт, тілектеріңді үнемі Аллаға айт. Сонда сен басыңа не күн туса да, қалай қиналсаң да, жағдайды қалай бар қабылдауға тырысып, өмір сынақтан ризашылықпен қарсы аласың. Себебі 100 жерден зерек алғыр болсаң да, біздің еркімізден тыс жағдайлар бар. Олар тек Алланың ғана қолында. Және тағы айтатын сөздері мынау болмақ: біз санамызға қаншалықты деңгейде бақытты болуға рұқсат беріп сендіреміз, соншалықты деңгейде өзімізді бақытты сезінеміз. Бұған мына жағдай мысал бола алады. Гипнозист ол адам санасымен жұмыс істейтінін білесің. Гипноз жасаушы гипноз кезінде адамдарға мен сіздерге дәмді, тәтті мангоны ұсындым деп саналарына команда беріп сендірсе, шындығында оларға манго емес ащы пияз берді делік. Адамдардың саналарындағы сенімнің арқасында олар пиязды, тәтті манго секілді қабылдай бастайды. Сол секілді керісінше оларға бірінші болып ащы пиязды беріп, саналарына ол тәтті, дәмді жеміс деп иландырса, адамдар оны да жеуден бас тартпайды. Бұдан шығатын қорытынды, адамдардың ұсынылған заттарға деген реакциялары олардың сол затқа алдын ала қойған көз қарастарына негізделеді. Осы секілді шынайы өмірде де әртүрлі қолайсыз жағдайлар орын алады. Оларға біз әртүрлі көз қараспен қараймыз. Демек, сізді депрессияға алып келетін нақты бір оқиға емес, ол сіздің соған байланысты көз қарасыңыз. Яғни, себептен гөрі біздің реакциямыз басымырақ. Ал әр нәрсеге жеңіл не ауыр түрде қарайтынымызды біздің өзіміз шешеміз. Тағы бір мысал, сіз ақша сақтап жүрген банкті біреу тонап кетті делік. Бұл сіз үшін ауыр соққы. Әрине болған нәрсені кері қайтара алмаймыз. Алайда сол болған жайтқа байланысты өзімізді сәл көңілсіз, немесе мүлде бақытсыз, не жеңіл қабылдау, ол біріншіден өзімізге байланысты. Сананы қай бағытқа бұрсаңыз, соның жетегінде кетесіз. Қаншама әйгілі адамдар бар, ақша, атақ, даңқ бәрі бар. Солар бола тұра есірткі не ішімдікке тәуелді болып кеткен. Олар
өздерінде барға назар аударудың орнына жоқ нәрсені іздеп қайғырады. Сондықтан болары болды, бояуы сіңді. Ендігі жерде жоқты емес, алда болатын керемет дүниелерді ойла. Өзіңнің сүйікті істерімен жаймен айналысып баста. Атақты Бернард Шоу айтқандай, бақытсыздықтың басты себебі адамның бақыттымын ба әлде бақытсызбын ба деп ойлайтын бос уақытының болғанынан. Сондықтан өміріңізді өкінішпен, өкпеге уақыт қалдырмай, үміт пен ізденіспен өткізіңіз. Себебі сіз әлі жассыз. Өмір біткен жоқ, өмір жалғасуда.